Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы күннің басты жаңалықтармен Мейрамгүл Салқынбаева. Алдымен аңдатпа. Қарағандыда Алматы, Екатеринбург бағытындағы солтүстік шығыс айналма тас жолы келесі жылы пайдалануға беріледі. Достық үйінде облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының 21-ші сессиясы өтті. Шахармызда Астана қаласының туған күнімен туспа-тус келетін жастар бас қосты. Қарағандыда Алматы Екатеринбург бағытындағы солтүстік шығыс айналма тас жолы салынып жатыр. Аталмыш жол құрылысының ара қашықтығы 48 шақырым. Жоспар бойынша келесі жылдың соңында жаңа жол пайдалануға берілуі тиіс. Жүргізіліп жатқан жұмыстарды облыс әкімі Ерлан Қошанов аралап көрді. Қарағандының айналма жол құрылысы республикалық бюджеттен салынып жатыр. Осынау тас жол бес тараппен байланыспақ. Аталмыш жоба қаланың ішкі жолдарының бұзылмауына және кептелістің болмауына септігін тигізеді. Өткен жылы күзде басталған жұмысқа бүгінде 700-ден астам адам жұмылдырылуда. Оның 400-і жергілікті азаматтар. Қазіргі таңда жолға топырақ төсеу жұмыстары атқарылуда. Жұмыстар енді қарқынды жүріп жатыр. Бүгінгі таңда 60% топырақтар төселіп болды. 10 күннен кейін басқа слойларға кірісетін боламыз. Келесі жылдың аяғында, ноябрь айында жолды толықтай аяқтайтын боламыз. Үш база бар. Мына жаңа завод қойдық. Сағатына 306 тонна асфальт ұйымдарын шығарып тұрады. Бұл жолдың өзге құрылыстардан бір ерекшелігі немістердің технологиясымен салынады. Қасындағы зауытта ұсақтастар мен бетон дайындалады. Жоба жетекшісінің айтуынша жолдың үстіңгі қабатына заманауи жоғары сапалы материалдарды пайдаланылмақ. Ал беткі жабынына төселетін асфальт Қазақстанның өз өнімі. Құрылысты екі мердігер компания жүргізуде. Бұл жоба төртке бөлінген. Төрт жобадан тұрады. Оның үшеуі Сина Медострой деген турецкий фирмалы біздің фирмамыз жұмыс істеп жатыр. Және де төртінші проекті ол мостостроительный отряд 25, ол 5 развязкасын салады осы жобаның. Бұл жоба 2019-ның соңына дейін жасалынады. Құрылыс жұмыстары күндіз-түні екі ауысыммен атқарылады. Сала басшыларының пікірінше барлық шаралар кесте бойынша орындалуда. Бұған дейін енді өздеріңіз білесіздер, Анар теміртау жолы аяқталған болатын 93 шақырым 4 жолақты. Былтырдан бастап теміртау Қарағанды жол салынып жатыр 6 жолақты. Биыл жылдың аяғында ол жолды аяқтайтын боламыз. Солтүстік айналма жолдың ұзындығы 15 шақырым, шығыс айналма жолдың реконструкциясы 11 шақырым. Мына қазір біз тұрған жеріміз жаңа стройка ұзындығы 22 шақырымды құрайды. Сонымен қатар солтүстік бағыттағы жол құрылысына 12 миллиард теңге, шығыс бағытына 35 миллиард теңге жұмсалмақ. Солтүстік бағытта транспорттық дәліз орталық шығыс сұрыптау стансасымен жалғасады. Ал шығыс жағы Қарқаралы Сарыарқа экономикалық аймағы Үштөбе жолдарымен жалғасып, Алматы күре жолына барып қосылады. Жаңабек Нар, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Достық үйінде облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының 21-ші сессиясы өтті. Жиында елбасының 5 әлеуметтік бастамасы туралы айтылып, оның аймағымыздың тұрғындарына беретін мүмкіндіктері сөз етілді. Бас қосуға облыс әкімі Ерлан Қошанов пен Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Леонид Прокопенко қатысты. Облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының 21-ші сессиясы мемлекет басшысының 5 әлеуметтік бастамасын жүзеге асыруда, ассамблея тарапынан атқарылатын жұмыстарды айқындау мақсатын арналды. Ел президенті саясатының басым бағыттарының бірі барлық қазақстандықтардың татулығы мен ынтымағы болып табылады. Осы орайда ассамблеяның атқаратын рөлі ерекше. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов 5 әлеуметтік бастаманың өңір тұрғындарының өміріне оңықпалы болатындығын кезекті мәрте тілге тиек етті. Қолжетімді баспана, елорданы газдандыру мен жастарға сапалы білім алуға жағдай жасау. Бұның барлығы да халықтың әл-ауқатын арттырудың амалдары. Әрине, бес бастаманың әрқайсысында бүгінгі қоғам өміріндегі аса маңызды аспектілерді қамтиды. Дегенмен ең негізгі мәселе бұл елдің бірлігін нығайту, әлеуметтік тұрақтылықты қамтамасыз ету. Міне сондықтан да бүгінгі сессияда біз осы мәселелерді талқылап, елбасы тапсырмаларын жүзеге асырудағы басты бағдарларымызды тағы бір нақтылап алу үшін бүгін жиналып отырмыз. Облыстық сессияның құрметті қонағы Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Леонид Прокопенко болды. Астаналық қонақ ең алдымен елорданың 20 жылдығына орай Сарыарқа тұрғындары жасаған сыйлықтың маңыздылығына тоқталып, алғысын білдірді.
это очень символично. Қазақ еліне мың алғыс монументін Қарағанды облысы мен Қарағандылық Қазақстан халқы ассамблеясы орнатқанын тегін емес. Бұл жобаны жүзеге асыруға 3 жылға жуық уақыт жұмсалды. Менің жерлестерім бұл жұмысты мәресіне жеткізгенімен мен үшін мақтаныш. Енді барлық этнос өкілдерінің қазақ ұлтына алғысы мен құрметін білдіретін ең үлкен әрі ерекше монумент Астанаға көрік сыйлап тұр. Астананың 20 жылдығына Қарағанды облысының сыйлығын таныстыруға аттанған облыс әкімі Ерлан Қошанов бастаған делегация құрамында аймағымыздағы этномәдени бірлестіктердің өкілдері де болды. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевпен жүздесіп қайтқан бірлестік жетекшілері елордаға барған сапардан үлкен әсермен қайтқандарын айтады. Қай кезде болмасын, ассамблея алдына қойылған тапсырма айқын. Ол барлық қазақстандықтардың бір шаңырақ астында бірлік пен татулықта өмір сүрулеріне жағдай жасау. Жалпы қоғамның даму үшін жаңа елбасымыздың бізге қойып отырған әрбір тапсырмасын орындалу үшін қоғамда ең бірінші бірлік керек. Ол келісім керек. Ал енді осы бірлік те келісім де біздің Қарағанды облысында өте жақсы жағдайда деп есептеймін. Құдайға шүкір. Сондықтан бүгінгі экономикамыздың дамуы, әлеуметтік жағдайымыздың дамуы, бұның барлығы да осы бірліктің арқасында. Жиынға қатысушылар көптеген құнды деректерге қанық болды. Мәселен, Сейдамет Сулейманов жастар арасында аса өзекті стартап жобасын таныстырды. Жас кәсіпкер инновациялық ойын жүзеге асыру үшін мемлекет орасан зор қолдау көрсеткенін айтады. Этот проект полностью соответствует. Бұл жоба ақылды қала цифрландыру бағдарламаларына толығымен сай келеді. Ол энергияны үнемдеу мәселесін кешен түрде шешуге мүмкіндік бермек. Энергияны үнемдеуден бөлек энергияны бақылаған өте маңызды. Яғни артық шығынның алдын алып, қуат көздерін тиімді жұмсауға септігін тигізбек. Ресми жиыннан бөлек 21-ші сессия аясында шабыт көркем сурет туындыларын көрмесі өтті. Бұл жерде Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелері мен жиынға шақыртылған қонақтар түрлі қылқалам шеберлерінің патриотизм тақырыбында жасаған жұмыстарын тамашалады. Достық үйінде аптасына бірнеше мәрте этномәдени ұйымдардың балаларына арналған шеберлік сабақтар өтіп тұрады. Мұнда өскелең ұрпақтың бойына отанға деген махаббат сезімін бейнелеу өнер арқылы дарытумен қатар әркімге шығармашылық арқылы өз ойын жеткізуге мүмкіндік беріледі. Алмас Мұсабеков, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аймағымызда соңғы 6 ай ішінде алкогольдік өнімдерді заңсыз сатудың 300-ге жуық фактісі анықталған. Оның ішінде 200 заң бұзушылық 21 жасқа толмаған тұлғаларға ішімдік сатумен байланысты болса, қалғаны ащы суды түнгі мезгілде саудалау. 60-тан астам іс бойынша сот шешімімен кәсіп иелерін аталмыш сауда түрімен айналысуға рұқсат беретін лицензиядан айырған. Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы заңнамасының 200-ші бабына сәйкес 21 жасқа дейінгі адамдарға алкоголь өнімін өткізу немесе ішімдікті түнгі мезгілде сату лицензияның қолданысын тоқтата тұрып, оннан 120 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға әкеп соғады. Әкімшілік жаза қолданылғаннан кейін заң бұзушылық бір жылдың ішінде қайталанса, жасалған әрекет лицензиядан айыруға дейін алып келуі мүмкін. Сол себепті де Облыстық ішкі істер департаментінің мамандары кәсіпкерлерге заң аясында ғана жұмыс жасауға кеңес береді. Алкогольдік өнімдерді заңсыз өткізу немесе сату барысында 180 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл төленеді. Ол шамамен 440 мың теңге. Сондай-ақ заң бұзушылық тек айыппұл мен лицензиядан айырып қана қоймай, мас күйінде қылмыс жасауға кеп соғады. Талдау кезінде қылмыстардың 70%-ға жуығы көп мөлшерде ішімдік ішіп, ауыр қылмыстарға барғаны белгілі болды. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Шахарымызда Астана қаласының туған күнімен тұспа-тұс келетін жастар бас қосты. Октябрь аудан әкімінің міндетін атқарушы Сәтбек Абдақалықов елорда құрдастарымен кездесті. Шара барысында жастар өздері жайлы әңгімелеп, жеткен жетістіктерімен бөлісті. Келелі
сұхпат өрбітті. Дидар Кенеспеков 1998-шылы арқа жерінде дүниеге келген, ағымдағы жылдың 6-шы шілдесінде 20 жасқа толады. Бүгінде Қарағанды экономикалық университетінде заңгер мамандығы бойынша білім алуда, болашақта адвокат болғысы келеді. Сондай-ақ Дидар өзінің кішігірім сауда кәсібін ашқан көрінеді. Астана құрдасы осы күні дүниеге келгенін мақтаныш санайтын жеткізді. Болашақ жоспарым сол заңгер мамандығын бітіріп, адвокат болу. Елордамыздың туған күні және де Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың туған күнімен тұспа-тұсып тұрғанына өте қуаныштымын. Жұртымыз аман, еліміз тыныш болсын, елорда жасай берсін. Сондай-ақ кездесуге Астана елбасы перзенті өленің авторы Зекен Әбішев те шақырту алған. Бүгінде ән әр мереке сайын үлкен сахналарда шырқалып жүр. Еңбек ардагері Астана құрдастарын мерекемен құттықтап, өз жылы лебізін білдірді. 6-шылы туған Астана құрдас жастарды бүгін үлкен тойлап мерекелеп жатырмыз. Сол балаларға бақыт тілеймін, дендеріне саулық тілеймін. Отанымыздың іргесі аман, ұлтымыз нығайып, ұрпағымыз болайып, халыққа береке бірлік берсін. Астанамыз гүлдей берсін, Қазақстанымыз гүлдей берсін, еліміз жеріміз аман болсын. Шара барысында жастар өздері жайлы әңгімелеп, жеткен жетістіктермен бөлісіп, келелі сұхбат өрбітті. Кездесуге келген қонақтар жастарды құттықтап, қалалық мәслихат депутаттары Астана құрдастарына ақшалай сыйлық табыс етті. Басқосу соңында жиналғандар естелік суретке де түсті. Айжарқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Астана қаласының 20 жылдық мерейтойына арналған мерекелік шаралар өз жалғасын табуда. Октябрь ауданы бойынша үйде әлеуметтік көмек көрсету бөлімімен Адарешка балабақшасынан келген балаларға нөмір 16-шы кітапхана филиалы танымдылық бағдарлама ұйымдастырды. Шара барысында қатысушыларға елорда жайында бейнероликтер көрсетіліп, кітап көрмесімен қуыршақ театрын тамашалады. Туған жердің жүрегі Астана деп аталған танымдылық бағдарлама барысында жиналғандарға елорданың қалыптасу тарихи жайында бейнероликтер көрсетілді. Сондай-ақ балаларға Астана туралы сұрақтар қойылып, кітап көрмесі таныстырылды. Ділнәс Төлеутаева нөмір 32-ші мектептің 5-ші сынып оқушысы. Еліміздің бас шаһарына экспо кезінде барған көрінеді. Ділнәс әр әдемі жерлері үлкен әсер қалдырғанын айтады. Астана өте қызықты, оның ішінде экспо түрлі заттар болады. Экспоның ішінде өте қызықты заттар бар. Ал мен бәйтерекке барғанда оның ішінде өте қызықты зат болды. Мен оның ішінде тілек айттым. Мерекелік шараға Октябрь ауданы бойынша үйде әлеуметтік көмек көрсету бөліміне қарасты аз қамтылған отбасынан шыққан балалар мен Адарешка балабақшасының тәрбиеленушілері шақырту алған. Кітапхана мамандары әр мереке сайын үнемі жеткіншектерін бастарын қосып, түрлі жұмыстар атқаратынын айтады. Бүгін кітапхана қабырғасына кішкентай балаларымызды жинап отырмыз. Ондағы мақсат осы 20 жыл ішінде Астананың жеткен жетістіктері жалпы тарихын түсіндіру. Біз балаларға әр мерекеде осындай танымдылық бағдарламаларын ұйымдастырамыз. Бейнероликтерден бөлек кітапхана жұмы дайындаған светлячок қуыршақ театр өнер көрсетті. Бастысы балалар жақындап қалған мерекені сезініп, жағымды әсер алып қайтты. Ажырқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Шахтер футбол клубы бас жаттықтырушыны жұмысынан босатты. Ұжымның ресми сайтында 47 жастағы беларустық маман Владимир Журавельмен жасалған еңбек шарты екі жақты келісім арқылы бұзылғаны жайында ақпарат жария болды. Кезекті рет команданың бас жаттықтырушысы міндетін атқарушы болып Андрей Финонченко тағайындалды. Бас жаттықтырушы қызметін атқарған Владимир Журавельмен жасалған еңбек шарты мерзімінен бұрын бұзылғандығы жайындағы ақпарат 3-ші маусым күні жария болды. Онда қос тараптың өзара келісімі арқылы беларустық маман жұмыстан шеттетілгені жайында айтылған. Дегенмен маусым қызған шақта бапкерді себепсіз жұмыстан босатпайтыны анық. Бұл сұраққа кеншілер командасы ойындарының статистикасы жауап беретін секілді. Ел біріншілігінің 16 турын артта тастағаннан кейін жерлестеріміз 16 ұпай ғана еншілеп 10-ші орынға орналасқан. Ал премьер-лигадан төмен деңгейлі
біріншілікке түсіп қалудан бір ғана ұпай сақтап тұр. Журавельдің басшылығымен қарағандылықты 4 мәрте жеңіске жетіп, 4 мәрте тең ойнаған, 8 рет жеңіліс тапты. 27 маусым күні Атыраудан ұтылған қарағандылық клуб Қазақстан Кубогы үшін таластан шығып қалды, ал соңғы ойында кеншілер ақтөбеліктерге 2-0 есебімен жеңілді. Айта кету керек, Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов Шахтер футбол клубының басшылығы және ойыншыларымен бірнеше мәрте кездескен болатын. Әр кездесу сайын жанкүйерлердің алдында ұятқа қалмайтындай үздік нәтижеге қол жеткізу мәселесі көтерілген еді. Еске сала кетсек, еліміздің 2 дүркін чемпионы, Қазақстан Кубогы мен Супер Кубогының иегері, ел тарихында Еврокубоктік бәсекелердің топтық кезеңінде өнер көрсеткен алғашқы ұжым, міне соңғы 6 жыл қатарынан ел біріншілігінің жүлдесіне де қол жеткізе алмай келеді. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.